Бетке бөртпе неге шығады? Бөртпеге қарап, қай жеріңіз ауыратынын білуге болады. Армысыздар, менің есімім Нұғман, каналға қош келдіңіздер. Тері адамның айнасы. Адам саулығынан сыр шертетін қағаз десек те болады. Ішкі ағзалардың жайын тері айтып бере алады. Теріге шыққан кез келген бөртпе инфекцияның немесе қандайда бір аурудың белгісі. Бөртпеге бей-жай қарауға болмайды. Бөртпенің шығуына мына аурулар себеп болады. Асқазан ішек жолы, иммундық жүйе жұмысының нашарлауы, созылмалы бүйрек жеткіліксіздігі, бауыр циррозы, зат алмасу жүйесі, қызыл жегінің ауруы, жүрек қан-тамыр жолдары, гормондар бұзылысы және де тағы басқа себептер. Бетіңіздегі бөртпе қай ағзаның ауыратынын айтады. Бетіңізде болса өт жолдарын, иекте болса жыныс жолдарын, құлақтың айналасында болса иммунитеттің әлсіздігінен және суық тиюді айтады. Ауыз қуысында болса асқазан ішек жолдарын, қабағыңыз ісінсе бүйрегіңізді, маңдайда және ерінде болса ішек жолдарын, кеңсірікте болса бауырды, самайда болса көк бауырды, мұрында болса жүректі немесе қалқанша безді емдетіңіз. Бауыр ауруынан шыққан бөртпе қандай болады? Бауыр сыр бере бастағанда тері бөртіп, ағза улануды бастайды. Қандағы өт қышқылдарының көбеюіне септігін тигізеді. Салдарынан дене сарғаяды. Холестаз өт жолдарының бітелуі кезінде бөртпе табан мен алақанға күйіктен қалған даққа ұқсап шығады. Цирроз кезінде бауырдың клеткасы өліп, денені жаппай дақ басады. Ал бауырға құрт түскенде теріде есек жемге ұқсас бөртпе пайда болады. Ол көбінесе белдің айналасында болады. Ішек ауруынан шыққан бөртпе қандай болады? Ішек жұмысын дұрыс жүргізе алмаса, улы заттар қан арқылы өтеді. Бұл кезде ағза улы заттармен өздігінен күресіп, сыртқа шығаруға әрекеттенеді. Улы заттар тері арқылы сыртқа шығады. Осы кезде тері майланады. Бетіңіздің түсі күңгірттенеді. Бетіңізге, арқаңызға, ішіңіз бен көкірегіңізге безеу шығады. Аяқ қолдарыңыздың терісі құрғап, солып қалады. Ұйқы безі ауруынан шыққан бөртпе қандай болады? Ұйқы безі сөл бөлу қызметін атқарады, сондықтан да оның жұмысының жағдайы тері арқылы көрініс табады. Ұйқы безі ауырған кезде кіндіктің айналасы көгеріп бастайды, ал тері мәрмәр тәрізді болып өзгереді. Бұл кезде бөртпе бүкіл денені жайлайды. Жүйке жүйесі ауруынан шыққан бөртпе қандай болады? Стресс жүйкеге салмақ салу теріге бөртпе болып шығады. Мұны емдеу үшін иммунитетіңізді көтеріңіз. Иммундық жүйенің әлсіреуі бөртпенің, есек жемнің, безеудің шығуына себеп болады. Мұны уақытында емдемесеңіз, соңы жүйке экземасына алып келеді. Оның аллергиялық бөртпеден айырмашылығы қатты қышиды. Гистаминге қарсы дәрі көмектеспейді. Тамырдың соғуы жиілейді, қол дірілдейді, ұйқысыздық мазалайды, терлейсіз, күйгелектенесіз, абыржулы, алаңдаулы күй кешесіз. Бетіңіз бен аяғыңыз іседі.